Бүгін 24 сәуір. Алим Алидаға осындай самокат алып бердік Эльзамен. Бүгін бірінші күн айдап жүр. Мынау Алимхан, садиктан қайтып бара жатырмыз. Ал айда. Айдай бер, айдай бер. Бүгін 26 сәуір. Балаларға клубника алып келіп бердім. Қазір шығып жатыр екен. Килограммы 2,5-нан. Садиктан келді. Бүгін пятница. Мам, рахмет сізге. Ас Мама, болсын. бізге рахмет. Ас болсын. Енді бізде демалыс, 2 күн демалыс, иә? Садиктан. Садиктан шаршадыңдар ма? Клубника қалай, тәтті ма? Дәмді ма? Сосын мынандай компот жасап бердім. Бағана түсте жасап кеткем. Ал ас болсын. Бәріне сәлем, сіздер мен Әсел, менің парақшама қош келдіңіздер. Мына жерде сенбі күні болатын. Сағат 11-лерге таман барып, бәріміз шаш алдырдық, Әлімханнан басқасы. Папасы қысқартты шашын, Алиданың шашы алдында кесіп тастаған чолкасын өзі, соны дұрыстатайық деп көзіне түсіп кетті шаштарының бәрі. Содан кейін каре жасатып, кішкене чолкамен жасаттық. Бірінші рет қызым шаштаразға барып тұрғаны, тыныш отырды, жылаған жоқ. Одан кейін мен де өзімнің шашымды қысқарттым. Қазір видеоны қосамын. Бәріне сәлем. Бүгін мен шашымды кесіп тастадым. Осылай чолка кестірдім, мынандай кестірдім. Өзіме ұнап тұр. Мама, Ау, мама, ана менің сындып жатыр. Алиданың да шашын кестірдік, иә? Мама, Бүгіннен демалыс болғаннан кейін наггетсы жасайын деп жатырмын. Мынандай филе. Кеше ертіп қойғанмын. Қазір турап тұздап қоям. Одан кейін қуырып аламын. Мінекей, филені турап алдым. Мынандай мынандай қылып, пласт сияқты қылып. Паприка қостым, қара бұрыш и тұз. Өйстіп мариновать етіп 30 минутқа қойып қоямын. Қазір соусын дайындаймын. Оған сметана, майонез, укроп қапты кішкене и мына чесноктарды теркадан өткізіп, соны саламын. И кішкене кинза қосам ба, көремін енді. Сосын осындай алдында панировочный сухари алғам. 1100 теңге екен бағасы. Панко дей ма? Панко дей ма, бірдеңе. Не, мінекей ғой, панко деген. Мінекей, сушидің сыртына осындай неге болады. Крылышкиға, наггетсыға 1 килограммы біз жақта 1100 теңге тұрады. Мінекей, соус дайындап қойдым. Дәмді болды. Ішіне чеснок, укроп, майонез, сметана. Кинза салған жоқпын. Енді мынамен қазір жұмыртқаны нетіп, осыған алматып қуырамын. Мінекей, мынандай болып жатыр. Қазір қуырамын. Мінекей, қуырып жатырмын. Бір 4-5 минуттай бір шетін, сосын мына шетін пісіріп аламын. Баяу отта пісіреміз. Ал сонымен наггетсіміз пісті. Мама, күшті, рахмет сізге. Дәмді ме екен? Иә. Мама, жақсы болды. Ой, жаным, ас болсын. Сен де- Жеңіс, сағанша күшті ма? Ал бізге Маған да ас болсын. Мама, тоқта. Саған, сенің ақшаң көп болсын. Ауырма. Өй, жаным, Жақсы рахмет. болсын. Аха, давайте, ал жейміз. Мен дейді. Жақсы болсын, ауырма. Ақшаң көп болсын. Ой, рахмет, әумин. Несі? Болды, давайте. Тамақтаса. Тамақ ішейік, иә? Тамақтаса. Бүгін 2 май. Садиктан қайтып бара жатырмыз. Өрле, ал. Аттап өт. Бар ғой, әне, әне тұр әлі. Әне тұр. Ал, өрлеңдер. Лёпа, өрле. Үф де. Бәрін бүйтейін. Үрлеңдер, ал. Фу, көздерің кіріп кетті ма? Бүйтіп бүйтейін. Күшті ма? Күшті. Аля, бері қарашы. Жаңбыр жауып басыды, аспан сайдай асуды, көкте қызыл жасуды, кемпір қоса асуды. Молодец. Тақпақтайсың, иә? Че-то не болып тұр ғой. Давай. Сені бас, сені бас. Бай. Ағаштар гүлдепті.